Good afternoon, pupils. Let's begin our English lesson. Open your copybooks and write down the date. Today we are going to talk about the months of the year. First of all, open your vocabulary books and write down the new words. Сөздік дәптерімізді ашып, жаңа сөздерді көшіріп шығамыз. Тыңдаймыз, оқимыз, және бірге айтамыз. Hi, kids! Do you know the months of the year? Here's a song to help you remember all 12 months. Mother Hen is going to sing it for us. January, February, March, April, May, June, July. August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July. September, October, November, December. Now, let's sing along with Mother Hen. Here we go. January, February, March, April, May, June, July. August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, September, October, November, December. Great job! Let's do exercise 17 on page 84. Кітаптың 84-ші бетіндегі 17-ші жаттығуды орындаймыз. Read and write. Оқы және жаз. For example, the first, it is the 7th month. Ол 7-ші ай. 7-ші ай, ол July. Сабағымыздың екінші мақсаты ол past simple шағын арқара жалғастыру болатын. Бүгін біз irregular verbs, яғни бұрыс етістіктер дегеніміз не, сонымен танысатын боламыз. Өткен сабақта біз етістікке ed жұрнақтарын жалғаған болатынбыз. Ал енді бұл жерде ешқандай жұрнақ жалғанбайды, сөздің өзі өзгеріп кетеді, яғни ережеге бағынбайды. Онда етістіктерді irregular verbs деп атаймыз. Кітаптың 85-ші бетіндегі осы study spot-ты қараймыз. Мұнда жасылмен берілгендердің барлығы етістіктің екінші формасы. Мысалы, blow үрлеу, blew үрледі. Bring әкелу, brought әкелді. Do істеу, did істеді. Мысалы, мен үй жұмысын істедім деп айтатын болса, do етістігінің екінші формасы did. I did my homework болып жазылады. Past simple-да сұрақ қою үшін қалай жасаймыз? Соны қарайық. Ең бірінші көмекші етістік кетеді. Past simple-дің көмекші етістігі did. Содан соң бастауыш, содан соң етістіктің бастапқы формасы. Мысалы, he wrote. Ол жазды. Енді ол жазды ма деп сұрайтын уақытта біз did he write деп сұрақ қоямыз. Яғни сұраулы сөйлем. Did көмекші етістігінен басталады. Және де етістіктің бастапқы формасы қолданылады. Қысқаша жауап берген кезде yes, he did, немесе no, he didn't деп жауап береміз. Енді болымсыз сөйлем жасау үшін біз didn't сөзін қолданамыз, және де етістіктің бастапқы формасына қоямыз. Мысалы, ол жазбады деп айтатын болсақ, he didn't write. Let's do exercise 18 on page 85. Кітаптың 85-ші бетіндегі 18-ші жаттығуды орындаймыз. Read and choose. Оқы және таңда. For example, the first, we go went to the zoo last Saturday. Дұрыс нұсқа went. Егер сұраулы болымсыз сөйлем болатын болса, онда біз етістіктің бастапқы формасын қолданамыз. Есімізден шығармаймыз. For today, I gave you two exercises. The lesson is over. Goodbye.